Жетсу облысында тұратын Жәнібек Оханов жүгеріні тамшылатып суару арқылы өсіруге болатынын іс жүзінде дәлелдеп келеді. Озық технологияны енгізген шаруа тіршілік нәрін үнемдеп қана қоймай, жыл сайын мол өнім алады. Нәтижесінде сілгерлеп шаруашылығы Панфилов ауданындағы маңдайалды серіктестікке айналған. Кәсіби диханшылықтан бастаған еңбек адамы өндірісті де өркендетіп отыр. Жәнібек Оханов Жаркент өңірінде ең алғашқылардың бірі болып тамшылатып суару әдісімен жүгері өсірген шаруа. 5 жылдан бері су үнемдеу тәсілін қолданатын ол далар уатанған дақылды оруға кірісті. Алқаптың әр гектарынан орташа есеппен 50 тоннадан мал азығын жинап жатыр. Мұндай межеге жету еңбек адам үшін оңай болмаған. Ең басында келген уақытта бұл жерде не техника, не адамдар жоқ, ешқандай не болған, жұмыстар нашар болған ғой басында. Сол себепті біз қолға алдық осы жерді игереміз деп. Алдымызға мақсат қойдық, жеткіземіз осындай состояниеге. Содан жұмысымызды бастап кеттік. Осы жерде бұрынғы совхозда істеген механизаторлар бар, жұмысшылар бар, солардың басын жинап, біріктіріп, техникаларды құрастырып жұмысымызды бастадық. Ғалымдармен бірлескен жұмыс нәтижесінде шаруашылықтағылар жүгері мен көп жылдық шөп өсіру ісін жолға қойды. Жемшөп қоры жеткілікті болған соң сүт өндірісін қолға алды. Қоражай салып шетелден мыңнан аса әрі қара әкелді. Қазір кешенде тәулігіне 15 тонна сүт сауылады. Голландия еліне баруға бір сәті түсті. Осы Алматы облысынан. Сол кезде барып біз жаңағыдай фермаларды аралап көрдік. Сол жерде қызығушылық пайда болды бізде. Біздің өзіміздің жерде неге салуға болмайды деген жай. Келгеннен кейін бір 5 жылдай ойланып жүрдік, қай жерге салсақ екен деп. Сол осы жерді кеп көріп кетіп жүріп, кейін жаңдай шешім қабылдадық, осы жерге салуға болады деген жай. Жаңа саланы игерген шаруашылықтағылар бірте-бірте жұмысшылар санын арттырды. Қазір жақын ауылдарда тұратын 150 адам серіктестікке келіп еңбек етеді. Тоқталы ауылда орта есеппен 14-15 мыңдай адам тұрады. Енді көп балалы отбасылар бар, соған осы серіктестік көмек беріп отырады. Одай көмек беріп тұрады, біз оны жақсы білеміз енді. Шынын айту керек, ауылдың жағдайына көмектесіп. Мысалы, мен жерде мешіт салып жатыр, мешіттің де мысалы естіп жатырмыз, әлгі ата пленесін бір нәрсесін жасап беріп жатыр. Көп көмек беріп жатыр, отын сумен деген сияқты. Жүгері өсіріп, сүт фермасын ашқан Жәнібек Охановтың жоспары көп, келешекте кәсібін кеңейтіп, жаңа салаларды игеруге ден қоймақ. Сол арқылы ауыл шаруашылығын дамытуға өз үлесін қосуды мақсат етіп отыр. Ернұр Медет, Серік Базылхан, Жетісу арнасы.